Сәлем, достар! Мен жаңа вам қош келдіңдер. Бүгін бізде 16 май, суббота. Егер де сіздер сұрасаңыздар, неге сен аптаның басынан түсірген жоқсың деп, аптаның басынан понедельниктен бастап адамдар сияқты түсірдім. Влогты сосын барып, мен монтажға отқанда бір себептермен барлық, бірнеше барлық көп кадрлар өшіп қалды. Сондықтан да кеше аздап жынданып, содан кейін, нормально дедім да, бүгін күні бойы түсірем, ертең бүгін. Вот, ал бүгін бізде субботада, как всегда, уборка барлықтарыңызда сияқты. Сондықтан да қазір менде, айтуым, барлық қадыр өшілген жоқ, бірнешесі өшті. Сол өшпей қалғандарының ішінде біз арғатыда покупкеге барған болатынбыз аптаның ортасында. Соны сіздер пока что көре тұрыңыздар. Мен аборт жасадым, суп жасағанға, вот, итальянский суп жасағанға. Короче, вот, сұраны қайнаған суға саласың, пісіресің. Бір күнде көреміз блогта, если хотите. Осы блогта мы қазір көреміз. Потом, кстати, сіздерге кеңес бергім келеді. Мынандай таралин дегенді алып көріңіздерші. Просто өте дәмді нәрселер. Сушкилар, өте тәтті. Мына чеснокпенен маған алар қатты ұнайды. Мынаны балконда мамам жақсы көреді. И бұлар вот мына жерде қарасаңыздар, постный деп жазып тұрады. Бұл жерде ешқандай сахар, жаман нәрселер жоқ, таза. Өте дәмді, калориясы өте аз. Мен бұны мысалы кейде бір чипсы жегім келгенде мен соусларды жеймін, и потом мен қазір нан жемеймін, и суп ішкенде осыны нетемін, қолданам нанның орнына. Сонда орехтар алдым, миндаль кашаға қосылған биос мамам алған екен. Потом мен гречка наконец алдым. Екі ай бойы біздің магазинде гречка таппай қоямын, или гречка жоқ болып кетеді. Короче, вот гречкаға жеттім, мен гречканы жақсы көремін. Потом вот мынандай ұн таптым, кукурузный түрлері көп екен, бірақ кукурузнаны көрейін деп шештім. Андай ұнды нетпеймін, қолданбаймын деп, көреміз енді осыны қолданып, потом айтамын дәмінде қандай өзгешілік бар екен. Мынандай сырды мен біреудің блогерден көрген болатынмын, что былай неткенге тамаққа еріткенге жақсы деп, соны алып көрейін дедім. Мынау олардың торт пісіремін, бөкейпай жақында тағы да соған. Мынандай мен тамаққа қосқанға сливки, жаңағындай паста жасағанда, строганов жасағанда, огурцы, помидорлар жеймін. Потом мына жақта перец, колбаса менікі емес. И бірақ сіздер колбасаның любительдері болсаңыздар, мынандай колбаса жеп көріңіз, алып көріңіздерші. Мынандай өте дәмді мыналар, прям мен бұрында жақсы көретінмін. Потом мен ауыз ашып болған соң вот мынандай вот именно осындай фанта өзіме позволяю. Вот бізде уборка болды, біз мынандай үстін короче жуып жатырмық. Менде қазір менің обязанностьтарым ол шаны сүртіп сыпырып пол жуу. Қазір мен соған кірісін деп жатырмын. Все, үйді жинап біттім, прям өте қатты шаршап кеттім. Еще аузым бәрі кеуіп тұр, прям өте қатты әрең шыдап отырмын шын айтқанда. Менің қасымда ит, кстати, влогта бары көргенде бәрі сұрайды, шын ит па, өтірік ойыншық ит. Тағы не айтайын деп отырмын. Алдыңғы влогта мен ұйқы жайлы айтқан болатынмын. Сол жақта көбісіңіз комментарий жазып, өздеріңіздің білетіндеріңізбен бөлісті. Өте көп жақсы комментариялар болды, үлкен рахмет, барлығын оқыдым. Және де егер де сіздерде де проблема болса, сонда ұйқыменен сол менің осының алдында блогты көрсеңіздер болады. Пайдалы нәрселер ішінде көп, үлкен тағы да рахмет. Және естеріңізде болса, сол влогта мен тағы да екі курсым қалды айтпаған дедім, и және де бір өзім арықтауға үлкен қадамдардың бірін жасадым деп сіздерге подсказка айтқан болатынмын. Және де сол туралы осы влогта уже көріп біліп жатқан шығарсыздар, атынан да байқаған шығарсыздар, мен наконец-то Гербалайф деген компанияны өнімді білетін шығарсыздар. Білмесеңіздер, сондай короче коктейльдер береді, соларды ішіп жүрмін. Қазір мен өзімнің ауызашарда сәресте көрсетемін. Және де қазір менің бірінші ішкендегі реакциямды және де келесі күндерде көрсеңіздер болады. Менде дыня, иісі шынымен дыня. Менде сәресіге қазір чай қантсыз, и енді батончик. Коктейль ішкім келіп тұрған жоқ, тойып тұрған сияқты, нормально өзімді сезіндім, поэтому вот батончик мынандай. Так, достар, мен сіздерге бүгін өзімнің ужинымды көрсете алмайтын болдым, өкінішке орай, өйткені бізде қазір ауызашарға шақырдым. Сондықтан да қазір уже тезірек жиналып жатырмын, түрімді реттейін деп. Душқа түсуге бағана желание болған жоқ, оның үстіне мен баратынымды білген жоқпын.
үйіне болған соң отында да түрім құйт нормально болсын деп қойан ғатырым, ретте ғатырым. И достар маған аса комментарий жазыңыздар, менің видеоларымның качествосы өзгерді ма, жақсы жаққа байқап тұрсыздар ма, или байқамадыңыздар ма, немесе жаман жаққа кетіп қалды ма, соны жазыңыздар, маған өте важны. Сонымен қатар менің соңғы бір жарым аптадағы питанием жайлы айтып кетейін. Мен бір минут. Мен мүлдем уже бір жарым бір апта болды, мүлдем нан жеген жоқпын, жемегеніме. Потом майлы нәрсе, яғни реально майға піскен нәрсе вообще жемегеніме өте бір жарым апта болды. Потом қант жемеймін мен мүлдем, яғни чайды сүтсіз, мен всегда сүтпен ішетін, маған сүтсіз ішсін деді, сүтсіз ішіп жүрмін бір жарым апта. Сосын тағы да макароны, мысалы булочки деген нәрселер вообще уже колбаса, точно біздің үйде бәрі колбаса жақсы көретін. Колбасаны да жемегеніме көп болды, үйде колбасалар тұр, бірақ та жемедім мен уже, арықтап алған соң жеймін бәрін. Вот, и мен сіздерге жалпы менің қазіргі питанием қандай, қалай мен аузымды ашамын, не жейтінін көрсеткім келіп еді, өкінішке орай болмады. Менде Гербалайфтың чайын жасаймын, ол салқын чай, такой напиток, чуси чай сияқты, соны жасаймын да, и соны ішемін, ол бір жарым баклашкаға жасаймыз бутылкаға, соны мен ішіп жүремін осы ауыз бекіткен, потом тағы да мен бір литр таза су ішемін. И вот вообще тамақ жемеймін осыдан кейін, потом тренировка жасаймын түнде, тамағым қорытылды деген соң, екі сағаттан кейін тамақ ішіп болған соң, одан кейін сәресіге тоже коктейль немесе батончигі бар Гербалайфтың, бағана көрдіңіздер, соны жеймін. Мен питанием осындай, сіздерге потом тағы да бір рет влогтарда нақтырақ көрсететін боламын. Менің осы легкий макияжым дайын болды. Тадаса біз уже аудашырдан келдік, бағана көрсеткен, айтқан чайымды көрсетейін. Вот мұндай чай, травяной напиток деген, вот мама екеуміз ішеміз, уже ішінде аз қалды, міне маған да жасап берді мама. Фисти чай емес, ойлап қалмаңыздар, сол деп просто бутылкасы мама күштандаған ғой. Осылай маған жасап берді мама күнде, ужиннан кейін именаны ішемін, бітіремін. Дәмін сұрасаңыздар, дәмі мүлдем жоқ, кәдімгі су шотқан сияқсын, кішкене прям бір лимонның ба дәмі шығады, вот кішкене, вот реально бар ғой. Так, мен қазір сабағымды бір екі тапсырманы жүре салуға оттым. Что-то менде вайфайым істемей, нерма тиіп жатыр, ешқандай сайтты ашпай. Кстати, бізде сессия болмайтын болды, ну болмайтын болды дегенде мүмкіндік берді таңдауға. Егер сен балдарың, яғни РК мен ТК-ның бағасы нормальный осымен шығара беріңіздер десе, сессия тапсырмай қойсаң болады. Егер де жоқ, мен ұнамайды бағам тапсырам десең, өз еркін. Мен нормально болып, мен нормально деп жаздым. Сессия деген жаңа сіздерде болатын экзамен ғой. Вот солай болды, соған өте қатты қуандық. Менің универім, Айдананың универі баукаларда тапсырады. Баука бізде, баукалар атымен берген жоқ, олар тапсырады. Так, достар, менің бағана айтқан коктейльдерім мынандай. Дыня и маракуя. Но маманыкі, но менікі. Жасау үшін мен күрчіна жүрде бізде 0,5 су болады. Соны пиам блендерге. И мысалы бірінші мамаға жасаймын, мынандайдан 3 қасық. Мінекей бай алашта да мынандай қазір. Мен бірмәні мұндай 3 қасық. Горка болмау керек, сонда кішкене бетем. Дұрыс салып атырмын ба деп оқып қойдым. Қарап қойдым. Все, дайын, енді осыны бір рет ғыжыр еткізіп аламыз. Енді уже менікі дайын болды. Дыня тура жаңағындай способпен дайынам. И тоже бокалға құямыз. Менікі. Ой, төгіптім ғой. Әсе қалай идеально болады десем, и трубочка. Все.
Мінекі на менікі. Нандай бізде табыста канал бірік. Ёнын нандай бамаға болмаған сон. Екеу. На бірді негізінде. Наман цвет нандай. Маракуйя. И дыня. Тады сәрін ұрсар езімді үшіп біттім. Мінекі бәрін бітірдік. Бітірдім. И мен негізінде үші күнде айттым бағана аузымды ашып болған соң 2 сағаттан кейін, яғни тамақтың бәрі қорытылды деген уақытта тренировка жасаймын. Және де мен күнде әртүрлі тренировка жасауға тырысамын. Өйткені мен бір жерден оқығанмын, что күнделікті бір тренировканы істей берсең, мысалы саған отжимание қиын да, и сен күнде күнде отжимание істей берсең, сенің короче үйреніп қалады да мышцаларың, и сен уже ол саған керемет көп көмегін әкелмейді деп. Екі күнде әртүрлі упражнениялар жасауға, немесе екі күнде бір әр мысалы екі күн сайын басқаша тренировка істеуге тырысамын. Сонымен қатар күнде тренировка істеуге болмайды дегенді мен бір рет оқығанмын. Сондықтан да менде короче мен кешенің алдында аяқтарға арналған тренировка істедім. Кеше мен кішкене би сияқты тренировка істедім да, чтобы айырмашылық болу үшін. Мен әлі тренировкаларымды түсіруге дайын емеспін. Өзім дайын болған кезімде бір кезде түсіремін. Және егер де қандай тренировка деген қызық болса, мен комментарийге тастап кетемін. Ссылкаларын, сол видеоларын кіріп жасап көрсеңіздер болады. Оңай қызықсаңыздар. Ана аяқтарға арналған тренировка просто күшті дейсіздер. Прям қиын жасалған. И сендер 2-3 күн бойы сіздер аяқтарыңыз ауырып жүре алмай жүретін боласыздар. Прям күшті тренировка. Сондықтан да егер де қызық болса, жасап көріңіздер. Так, достар, бүгін бізде воскресенье. Мен бүгін наконец-то сіздерге ужынымды көрсете аламын. Кстати, мен еще күнде тұрғаннан кейін весімді өлшенемін. Қазір көрсетем, мен сіздерге весімді кейін көрсетпекпін. Мінекі достар, бізге мынандай весі келді. Заказ бердім. Мынандай вот электронный. Бізде бұрында басқаша весі болған, ол Алматыда, бірақ та мына весіді чудо арен таптым. Барлығынан сұрап, короче. Вот осындай весі электронный. Мен тура комнатаның алдына қойдым. Көтерме қойын. Вот мынандай. Мен күнде ұйқыдан тұрғаннан кейін өлшенемін. Вот, и, наверное, келесі влогтың соңында мен сіздерге уже қаншаға прям арықтағанды айтамын. Өйткені бұл влог, бұл жерде айтып көп емес та, и мен өйткені бір апта толықтай ғана ұстанып жүргендіктен айтпай қояйын, келесі влогта айтатын боламын. Бізде міне бүгін бұлыш бағана айтқанда кетші балка, қолыңды алшы кішкене. Міне балка тұзын көріп отыр, балканың ұзы орыз емес. Бәйтін тұзын көре алады. Қазір мынау қызарады, әлі қызарған жоқ. Окойды не үшін кепкамен жүр екенін білмеймін бәрімізге. Ол неизвестно. Жоқ деп борщик болды. Маманыкі борщы. Мен салат жасап жатырмын, короче, мына үйге адамдар келіп жатыр, ушу болып жатыр. Айттым ғой. Жасыл. Вот. Я алып менесің. Айбай, мам, потише, пожалуйста. Вот, салат. Онда кішкене көп. Мен анда кішкентай неге құйып жатырмын, борщ и салатым мен дайын болды. Достарыңыз әмді болсын. Мен уже коктейлді, кстати, ішіп біттім. Кеше тарелкаға сегенде коктейль уже ішіп біттім. Бірінші осыны ішем, потом уже салатпенен борщ. Достар, вот сіздер енді менің примерно бір апта бойы ұстап жүрген типа диетамды, өмір салтымды көрдіңіздер. Қалай болатқанын барлығын сіздерге түсіндірек, нақтырақ түсіндіруге тырыстым. Және келесі аптада да жаңа айтқанымдай, енді нақты қаншаға арықтағанды айтамын, бірақ қанша болғанымды әлі айтуға дайын емеспін. Бір айдан кейін прям жақсы арықтап атсам, сіздерге айтамын, мен андай болдым, мынаншаға түстім деп. Сондықтан да пока что күтіңіздер, келесі аптада тағы да мен новый способтарды, новый способтан қандай жаттығу жасап жатырмын, не деп жатқанын тағы да түсіретін боламын. Астына маған комментарийге жазып кетіңіздер, жалпы осындай влог болғаны қызық болды ма, не кеңестеріңіз болса, кеңестеріңізбен бөлісіп кетіңіздер, өйткені менде бұл жақта сіздерге өзімнің бар білгенімді айтып жатырмын, бірақ та естеріңізде болсын, бұл менің өмір салтымды деп жатқан нәрсемді сіздерге міндетті түрде жеңдер деп айтып жатқан жоқпын, кеңес беріп жатқан жоқпын. Бұл менің питание, менің таңдауым, менің өмір салтым. Сондықтан да бұл, және де мен уже кішкентай емеспін, мен 20-ға толған адаммын. Мен 13-14 жастағы қыздар мені көреді, сондықтан да оларға да былай істеңдер деп мен айтып жатқан жоқпын. Просто мен өзімнің практикамда көрсетіп жатырмын, және менің не істеп не қойып жатқанын, не жатқанын менің мамам біледі, мамам қадағалайды. Сіздер де үлкендердің бағалауынсыз оның нәрселерді істемеңіздер.
бирге болгондарыңызга рахмат. Каналга жазылып, лайк коюп, комментарий жазып унутпаңыздар. Келесі кездескенде, всем пока.